Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге VIP Қазақ. Бүгін біз көріп отқандарыңыздай FNAF 3, яғни бұл ойын бүкіл сұраған көрермендер сұранысы бойынша осы ойынды түсірмекші болдым. Яғни бұл жаңағы Мишка Фредди 2-нің үшіншісі, бұл вообще қиын дейді. Сондықтан ойнағым келді. Енді туысқаным, досым, яғни бауырым Алихан бар. Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біз сіздермен бірге осы FNAF 3 деген ойынды ойнайтын боламыз. Яғни бірінші күн оңай болады дейді. Иә, бірінші күн ал оңай. Екінші күннен бастап ойын басталады, достар. Енді біз көп сөйлемей, енді ойынды бастайық. Иә, достар, бұл жолы мен ойнайтын боламын. Ана кезде Алихан ойнады, бұл жолы мен ойнаймын. Бірақ Алихан кішкене үйрет қояды. Ал, ой, достар, ойын басталды. Так. Ал, кеттік. Ал, не істейміз? Болады жоқ, audio devices, camera system, ventilation, robot. Ал, жоқ, оны по-моему, оны тек бұзылған жағдайда ғана жұмыс істейді. Ол жоқ та, жөнделіп болсын, болды. Жоқ, болмайды, өте берме, болды. Әйтпесе қазір не болады? Болды, шық. Ал, енді мына жақтарды көрейік. Камера қаяқта? Әкел камераны, камераға бер. Ал, мына жақтарды көр. Міне, мына жақта көріп отқандарыңыздай камера cam дейді. Достар, бірінші күннен бастап ой ұту оңай болады, достар. Иә. Ал екінші күннен бастап ұту енді нағыз ойын басталады деуге болады. Енді мына бірінші ойында жай ұтасың да. Иә. Сағат 1 болыпты, night 1, яғни бірінші күн. Ал, кеттік. Ал, достар, сіздермен бірге ұтайық енді. Естуімше, бірінші күн оңай болады дейді. Ал, біз соны сынап көрейік. Ал, ешкім жоқ па екен, кәдімгі көрейік. Ешкім жоқ. Міне, мынау кім? Ол Мишка Фредди ғой. Фредди. Фредди, по-моему, сол жерде біз отырық. Иә, біз жақында Не, отырмыз. Сол осы жақта. Жақын маңда ол осы. Ойбай. Осы жақын маңды қарап отыру керек, достар. Аха, мына жақта Фоксидің басы ілініп тұр светімен. Көз жанып тұр, даже фонарик орнатылған. Уф, кән, мында шақырайық, келе ме екен? Так, көрейік. Әзірге ешкім жоқ, достар. Сағат 3 болды. Ал, достар, ұтайық енді. Кән, бар ма екен ешкім? Не, ешкім деппін ғой, бар ма екен біреу? Ешкім жоқ, әзірге ешкім жоқ, достар. Яғни бұл FNAF екінші күннен бастап келеді. Иә, мынау Бірінші күн енді оңайлау болады. Бізге моргать етіп жатыр. Е, пихать етпесейші әңгімені. Сен жақында қарап отыр. Так, нені, шошып кетпесін. Жоқ, ол марионетка ғой. Жоқ, ол ештеңе бұзылмаған. Кән, камераны көрейік. По-моему, бұзылған жағдайда келеді, иә. Аха. Ал, мына жаққа шақырып алайық. FNAF келе ма? Сағат 4 болды, достар, 2 сағат қана қалды. 2 сағат шыдасақ, ұтамыз. Иә. Ал, көрейік, шақырып алайық осы жаққа. Мынау play audio деген деп отырғанымыз, ол біз не үшін Шақыру. Қолданып отырмық? Бұл осы камераға шақырамыз, достар, яғни дыбыс арқылы шақырып алуға болады. Иә, міне, тағы да болса. Бірақ ешкім жоқ қой. Так, достар, көрейік, мына жақта тұр ма екен? Кән, жоқ, ешкім жоқ, достар. Ойбай, қазір. Так, көрейік, тағы бар ма екен? Жоқ, достар. Опа. Кетіп қалыпты. Достар, бір ақ сағат қана қалды. Бір ақ сағат шыдасақ, ұтамыз, достар. Достар, Ал. че то анау а, жоқ, жоқ, тұр екен, дәл қасымызда тұр. Жоқ, жоқ, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Кәне, біз ұтамыз, достар. Сағат 3 болмай. Мынау емес па жаңа моргать Жоқ, ей, ол ететін? емес, ей. А. Ұттық, достар, ұттық, ұттық, ұттық! Әкел, бестіңдер келді. Ай, хорош, моргать етіп, моргать етіп, әйтеуір ұттық. Кәне, Бұл жолы достар, енді Алихан екінші күн, екінші күн енді, ойбой, Достар, сұрамаңыздар. бұл жолы кезек кезекпен, енді Алихан кезек. Енді мен екінші күннен, ей, мынау қандай ойын? А, мынандай ойын ғой. Енді екінші күннен бастап өзім ойнайтын боламын, достар. Ал енді біз, сіздер лайкты аямаңыздар, достар. Иә. Лайк аямаңыздар, біз Лайк. видео түсіруді аямаймыз. Иә, лайк деген, достар, ақша емес. Иә, ақша емес ол құртатын, оны қою оңай. Иә. Және астында «Подписаться» деген кнопка бар, соның қасында бір қоңырау, қоңыраушаның суреті тұрады, соны басыңыздар. Иә. Сонда осы каналдың сізге видео шықса, сізге ресми немен келеді, автоматически сізге уже сообщение келеді. Иә. Бұл мынандай мынандай Видео түсірді. VIP Қазақ сізге видео түсірді деп келеді. Кәне, мына жақта тез көріп көріп тастайық. Ешкім жоқ, ешкім жоқ, ешкім жоқ, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Кәне, мында кел. Е, қар ұқсатқыр. О, міне, достар, міне, қараңыздар, көз жанып тұр. Ей, құри, жоқ бол, мында кел, мында кел. Шынымен көз ма? Мұнда кел. А, міне, достар, қараңыздар, келді ФНАФ ақыры деген келді. Міне. Үй. Үй, әкесіне. Жақсы баласы. Міне, достар, міне, қараңыздаршы, мынау домалақ көз көріп тұрсыздар ма? Сол ФНАФ қой, бізге қарап тұр. Достар, уже келіп Ол, қойды екен, иә? достар, ол екі жаққа шақырып не істеу керек, шақыра беру керек, шақыра беру керек. Оны өзі ақ келіп ақымақ болады. Ал, тез етейік. Уже келеді екен, достар. Тез етейік. Достар, аудио, аудио жұмыс істемей жатыр. Тез, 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 жөнде. Тез бол. Ей, болсайшы, сағат 1 болды, достар. Тез. Мында кел, мында кел. Достар, оны жіберіп алмауымыз керек. Әбіш, жіберіп алсақ, осы осында келеді ол. Так, видео. Достар, видео, видео дұрыс жасамай жатыр. Камера, тез, тез, тез. Бол. Тез. Ей, бағана ешкім жоқ па? Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Мында кел. А, міне, достар, бұл жанып тұр. Тез, тез болсайшы, аудио, аудио. Сенде. Тез мында кел. Уз, достар, қорқынышты. Қорқынышты, достар, қорқынышты. Лайктарыңызды аямаңыздар, достар, Иә. біз сіздер үшін ойнап отырмық. Тек Яғни қана сіздер үшін ғой, бүгін достар. қазір біз, достар, сағат қарасақ, біз 6 болып сағат бізде. Иә, 6:30-да түсіріп отырмық. Иә, 6:30-да түсіріп отырмық. Келесің бе? Біз өзіміз әрең дегенде күттік. Достар, Достар, аудио жасамай жатыр. Вентилятор жасамай жатыр. Вентилятор. Вентиляторда біреу келе жатыр, достар. Вентиляторда дұрыс жұмыс жасамай жатыр. Вентилятор дұрыс. Вентилятор бұзылса, вентиляторда келе жатыр деген сөз. Абайла. Абайла. Тез. Тез. Жоқ қой. Қаяқта? Қаяқта? Қаяқта анау? А, міне, достар. Ойбай. Ойбай. Тез. Мында кел. Мында кел. Вентилятор істемейді. Ойбай, достар, вентилятор жұмыс жасамай жатыр. Достар, вентилятор доғыртты татау. Вентилятор дұрыс жасамай жатыр, достар. Достар, достар, қорқып жатыр. Достар, Достар, әне тұр ол. Ей, жоқ бол, жоқ бол. Құр жоқ бол. Достар, видео дұрыс жасамай жатыр. Видео, видео. құртты, Тез, тез, достар. тез, тез, тез бол. Бауырым, ішімдегі бауырым. Достар, достар, тез, тез, тез. Жоқ бол, мұнда кел. Камераға 9-ға кел. Болды мен саған. Достар, уж. Қараңыздар, достар, Қорқынышты. бізге қарап маркет етіп тұр ғой. Жоқ бол мен саған. Көзі көрмей ма, не? Келсейші мұнда. Қараңыздар, достар, бізге қарап тұр. Шабуылдаудың орнына керісінше бізге қарап тұр. Қазір солай тұра берсін. Сағат 3 болды, достар. Аудио. Аудио, аудио, достар, аудио жұмыс жасамай жатыр. Айттым ғой, достар, екінші күннен бастап қиындайды. Екінші күннен бастап бәрі Қанша қиындайды. сағатымыз қалды? Сағат 3 болды, достар. 2-ақ сағат қалды ма? 3 сағат қалды, 3 сағат. А, 6 сағатта ма? Ой, бізге қарап пихать етпей, әңгімені алмайды десе, камера тоғызға фшт айтып тұр. Аты өзіне жаман болады десең. Өзіңе жаман болады. Сағат 6 болады, біз сені кешірмейміз. Е. Жоқ, О, болды мен саған. достар, О, 2-ақ сағат қалды. достар, 2-ақ сағат. О, Ух, достар, ес. уф. Достар, ол жоқ қой анау. Әкеш, Қайда кетті? Чё, Мына достар? жақта, мына жақта қарап қояйық, достар. Әсілі вентиляторды да қарап қояйық. Ол вентиляторда да жүреді. Мына жақтарды да қарап қояйық. Ешкім жоқ қой. Достар, ойбай. Ойбай, достар. Анау ана жақта тұр. Достар. Ойбай! Ё-моё. Упс. Достар, болмайды. Болмады, болмады. Енді мен келсей. Ал, достар. Қап, достар, біз жаңадан бастап жібердік күнді. Ё-ма. Бірақ жаңа бірінші Достар, оңай болды. айттық қой. Ойын екінші күннен басталады, достар. Көріп тұрған, көріп тұрғандарыңыздай. Да, неғып шақырайық. Иә, мұнда шақырайық. Не істейді, келе ме екен, короче. Келесің бе? Келесің бе? Келесің бе? Келесің бе? Тағы шақырайық. Жоқ, ол екі, бұл бірінші күннен бастап келмейді, бұл шыға сал. Ештеңе кетпейді. Оны нөмірін бір жөндетіп алайық. Мынау reboot all деген, достар. Бұны бассаңыздар, мынау аудио, камера, вентилятор бәрі үшеуі де бірден істен шыққанда, осыны бассаңыздар, үшеуін де бірден жөндейді, достар. Болды, дайынбыз. Ал енді FNAF-ты күту керек енді, достар. Яғни бірінші күннен FNAF келмейді, достар, өздеріңіз білетіндей. Ойын болмайды. Бұны оңай деуге болады. Ал, вентилятор жан жақтан қарап қояйық. Так, мына тағы бір шақырайық. Келмейді. Сағат 2 болды, достар. Күте берейік, достар, еші кетпейді. Ойнаймыз біз. Ал бәле жарқ етіп бетінен атып шықпасын. Келмейді деп па? Мынау күзетшіге бокс қолғабын киіп алу керек еді. Беттен атып жүгіріп келе жатқанда беттен жарқ етіп ұрады. Несі қолына мылтық алу керек. Болады. Қолына мылтық. Мынау егер мынау күзетшінің орнында Хабиб Нұрмағамбетов болса не болады? Тым қалмайтын еді. FNAF күзетшіні қуудың орнына керісінше күзетші FNAF-ты қуып жібереді. Бетіне тұрып жарқ етіп ұрады. Или дробовик алып мойнына соқ еткенде вообще ұшып кететін еді. Сондықтан да, достар, күтеміз. Достар, мен бұл ойынды вообще ойнап көрмеппін. Енді туысқан ағам айтып отырғандай, сол кісінің арқасында ойнап отырмын. А то қиын маған. Вообще ойнамаймын. Достар, осы VIP Қазақтың каналына көптеген видео шығады. Енді бұл жақында ашылып жатқан, осыдан 3-4 апта бұрын ашылған канал. Лайктарыңызды аямаңыздар, достар. Иә. Бұл енді жаңадан бастап отыр енді. Иә. Тағы да видеолар көп шықсын десеңіздер, достар, лайкты аямаңыздар. Достар, Али.kz сияқты болу деген енді арман шығар енді. Достар, яғни біз Али.kz демекші, Али.kz-тің каналына жазылып кетіңіздер, достар. Иә. Ол мықты ютубер. Хоррор қазір, ол хоррор ойын ойнап жүр. Яғни андай қорқынышты ойындар ойнайды. Иә. Және де Нұрлан Қаламовқа. Иә, сол екі ютубердің каналына жазылсаңыздар, мен сіздерге деген алғысым зор болатын еді. Иә. Кән? Так, бір ақ сағат қалды. Бір ақ сағат қалды. Бір ақ сағат қалды, достар, шыдау керек енді. Оп-оңай негізі бірінші күні, оп-оңай да. Бірінші күні оңай болады. Иә. Қазір 1, 2, 3. 3. Үй? Жоқ, болмайды екен. Тағы да 3 рет санап көрейік. 1, 2. О, Ух, достар, әні. достар. 2 дегенде ұттық, достар. Кеттік ал, енді екінші күн, достар. Екінші күн басталады. Вообще қиын болатын. Достар, 5-ші күнге жетсек не болатын, вообще ойламаймын. 5-ші күнге жет десеңіздер, лайктарыңызды аямаңыздар. Просто сіздер лайк болмаған соң біз нені екінші күнде ұта алмай жатырмық. Лайктарыңызды аямай қойсаңыздар, яғни біз 5-ші күнге дейін жетеміз, достар. Достар, қазірден бастап қоя беріңіздер. Кән-кән 3-ке дейін санайық. 1, 2, 3. Дай лайк басталды. Лайк басқанға көп рахмет. Иә. Яғни сен көріп отқан сен. Лайкты аяма. Иә. Ал, достар. Сен үшін түсіріп отыр. Сөйлеп мыжыңдап тұратын уақытым жоқ. Саған, иә, иә, бірінші күн оңай болды. Анау мынау ол келмеді. Яғни екінші күннен бастап ойын басталады дейді. Оны біз білеміз. Иә. Сөйлемей қой. Мынау мен ана киіп алсайшы дейді қой. Че там FNAF? FNAF қаны. Ойбай, достар, мынаны қараңыздар. Көз шықты. Ойын басталмай жатып шықты ғой мынау. Дай, дай, камера Мұнда кел. алтыға 8-ге. Достар, қараңыздар. Жоқ, анау, достар. Вентилятор. Вентиляторда бір Роботты не істесе, робот. А, ол. Жоқ. Жоқ, жоқ, жоқ. Тездету керек, вентилятор. Всё. Вентиляторда бір бөлме дұрыс емес, достар. Анау сол жерде жүр, по-моему. Жоқ, ешкім жоқ. О, достар, камера 9 екен. Камера 8-ге шақырып алайық. Так. О, міне тұр, достар. Камера 8-де тұр. Юф, джентльмен Камера дейсің ғой. 9-а. Костюм шалбар киіп алыпсың. Камера Шіріген 9. болса да десей. Түр, көзін қарашы. Түф, көзінен айналдым. Түр десе түрі бар. Ай десе аузы бар, күн десе көзі бар. Не айтамыз Не деген басқа десе? сұлу. Басқа не айтамыз? Не? Шынымен басқа не айтамыз? Камера 10-ға шақырылса. Қыз жібек сияқты өте сұлу екен. Аудио, аудио. Аудио дұрыс жасамай қалды, достар. Тез, тез, тез. Достар, бұл көп жөндету көп уақыт. Достар, біз дауысын басып қойдық енді. Дауысы шықпай жатыр демеңіздер. Біз просто қорқып отырық ше әйтпесе. Атып шықса жаман болады. Достар, Видео. видео. Камера дұрыс жасамай жатыр. Тездету керек, тездету керек. Екінші күннен ұтыңдар десеңіз, достар, лайкты аямаңыздаршы. Иә. Біз қорқып отыр, лайктарыңызды аямасаңыздар, біз де қорықпай ойнаймыз. Иә. Қазірден бастап басып тастаңыздар. Достар, ол камера 9-да тұр. Бізге қарап тұр. Көзі деген страшно. Көзінен Сағат деген айнадым. 2 болды, достар. Көзінен айнадым, а? Ақшамен алып көзіңді балам, көзіңді балам деп жүрген ғой. Достар, 4 сағат қана уақыт қалды. Все, достар. Сейчас. Күтеміз, күтеміз, күтеміз. А, все, ана жақта жоқ. Достар, бұны ұтудың оңай жолы, в общем, екі камераға ауыстырып жүре беріңіздер. Мынау аудио дегенді басып. Тез. Уақыттың өзі Достар, аудио дұрыс жасамай қалды. Аудио, аудио. Ең басты бізге бұл жерде аудио керек, достар. По-моему, ана жерде бізді сығалап тұрып. Сығалап тұру керек пе? Жоқ. Достар, камера Әлі, достар, 4 сағатымыз. Вентилятор, вентилятордан. Вентилятор. Через вентилятордан ұшып келмесе ғой. Все. Так, Достар, камера 8-де жүр екен, камера 9-ға кел. Міне, достар, қараңыздар. Сағат 3 болсашы. 3. Достар, сағат 3 болды. 3 болды. 3 сағат шыдасақ болды. Ұтамыз. Егер достар қосасамыз. Тағы да Мишка Фредди түсір десеңіздер, FNAF түсір десеңіздер, видео. Видео, видео. Қазірден Видео бастап не работает. Тездету керек, тездет, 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 тездет. Достар, достар, тез, тез, тез. Қаяқта? Достар. Видео, видео. Тездет, тездет, тездет. Достар, келе тұр, ана жаққа қарай. Бастым, бастым, тоқта. Алдымыздан ат шықпасын, достар. Нені бас? Достар, жоғалып кетті анау. Тез, камера 8-ге кел. Қаяқта анау? Қаяқта? Достар, ол вентиляторда болу керек. Жоқ па? Жоқ па? Вентиляторда жоқ екен. Тез. Мында кел. Ешкім жоқ па? Жоқ, шошып кеттім ана жақта. Ё-моё. Қаяқта тұр алдымыздан бәрі. Достар, ана жоқ қой. Қаяққа кетті? Жоқ, мында да жоқ. Мында да жоқ. Мында да жоқ. Аудио, аудио, достар. Уа! Сен бірінші күнді ойнап көр, мен екінші күнді. Достар, достар. Қап, достар, мынау болмайды мынау. Достар, сағат 7 болды. Иә. 7-лер шамасында. Жету керек. 7:30 ғана, достар. Қаяқта анау? Достар, камера 8-де. Камера 9-ға кел. 9-ға кел. Ай, жалғастыра беруге бола ма не? Болады, болады. Осында тұр. Осында тұр. Мен саған кетпейсің ешқайда. Камера 8-ге келген. О, ё-моё, қорқасы. Достар, мен де шынымен де қорқа бастадым. Достар, сағатқа 7 болып қалды. 7-де түсіріп 7-лер шамасында болып қалды, достар. 7-нің өзіне бізде 3 түн батып бара жатыр. Иә. Қазір. О, достар, камера 8-ге келді ол. Қазір. Камера Біз бұны жынды қылып жатырмық, бұл болса ойламайды да. Достар, аудио. Аудио. Неғып сынып ұстай береді? Тездет, тездет. Достар, күтеміз да. Достар, ол камера 9-да, енді камера 8-де. 8-де. Түрін қарашы. Камера 7-ге шақырып көреміз. Камера 10-ға шақырса. Мында кел. Аудио. Видео, видео не работает. Достар, сағат 1 болды. Енді 1 ма, я. Мына жақта. О, камера 9, 8 екен, камера 9-ға